Адамның жеке өміріне қатысты ақпарат құпия сақталуы тиіс. Ол мәліметтер сондай-ақ мемлекет тарапынан қорғалуы керек. Осы ұсынысты көтерген парламент депутаттары қолданыстағы заңға өзгертулер мен толықтырулар енгізу қажет дейді. Қазіргі Қазақстан Республикасының дербес деректер туралы заңнамасында жеке адам туралы мәліметтердің құқықтық жағдайы бекітілмеген. Осының кесірінен кейбір азаматтар зардап шегуі мүмкін дейді мамандар. Сондықтан кез келген азамат туралы деректерді жинау барысында адам құқығы мен бас бостандығы қатаң сақталуы тиіс. Жаңа заң қабылданса, азаматтардың жеке басы мен отбасының құпиясы құқықтық жағынан қорғалатын болады. Жеке кәсіпкерлік болама, мемлекет ұйымдар болама, әрқайсында мынау кадрлармен жұмыс істейтін өздерінің ұйымдары бар. Солардың барлығы адамның жаңағы бүгін жеке басына қатысты құжаттарын, жеке басына қатысты мәліметін, оның отбасылық жағдайын, бала шағасының кім екендігін, кімнің қайда қызмет істейтіндігін, әскерде болған болмағандығы деген мәселенің барлығы, денсаулығына қатысты мәліметтің барлығын жинауға құзыры бар. Енді сол жинаған дүниенің барлығы бір жерде шоғырлансын, кім көрінгеннің қолына тиіп кетпесін деген мәселені қамтып отырмыз.